Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысында Экспо 2017 көрмесінде ұсынылған 7 жоба жүзеге асырылатын болады. Ғылым, инновация және жаңа технологиялар жөніндегі кеңестің бірінші отырысында ғылымды өндіріске айналдыруды жүзеге асыру талқыланды. Мемлекеттік қызметтегі мансапқа туыстар мен таныстардың көмегінсіз қол жеткізуге болады. Қарағанды облысында сыбайлас жемқорлықпен ғана емес, непотизммен де күресуде. Елімізде адам дүниеден қайтқанда мұсылманша жерлеу рәсімдері әр жерде әрқалай орындалады. Сондықтан мұсылмандар діни басқармасы жаназа және жерлеу рәсімдері деген атпен кітап шығарды. Қарағанды облысында Экспо 2017 көрмесінде ұсынылған 7 жоба жүзеге асырылатын болады. Ғылым, инновация және жаңа технологиялар жөніндегі кеңестің бірінші отырысында ғылымды өндіріске айналдыруды жүзеге асыру талқыланды. Жиын Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошановтың басшылығымен өтті. Өңір басшысы Ерлан Қошанов Қарағанды облысы мықты ғылыми және өндірістік әлеуетке ие екенін атап өтті. Айта кетсек, жақында ғылым, инновация және жаңа технологиялар жөніндегі облыстық кеңес құрылған болатын. Аталмыш ұйымның құрамында жоғары оқу орындарының басшылары, ғылымдар және ірі өнеркәсіптік кәсіпорындардың жетекшілері бар. Ашық әңгіме болайық, қандай мәселелер бар, проблемалар тұр алдымызда. Соның барлығын бір-бірімізге айтуға мүмкіндік бар. Ғалымдар ғана емес, бүгін міне үлкен біздің өндіріс орындарының басшылары, бірінші басшылары да қатысып отыр бүгінгі отырысқа. Сондықтан жұмысымызды бастайық. Астана қаласында өткен Экспо халықаралық көрмесіне Қарағанды техникалық университеті 3 жоба ұсынған. Олар гидродинамикалық су жылытқышы, теріс қысым радиаторлары және экскаваторлар мен бұрғылау қондырғылары. Аталмыш құрылғылардың бірін Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің кафедра меңгерушісі Йосиф Брейда әзірлеген. Мы давно, ну, не первый день, не первый год выпускаем эти приборы. Біз мұндай құрылғыларды бірінші рет жасап отырған жоқпыз. 600-ден астам қондырғы жасап шығардық. Қазір олар іске жарамды. Әр жасалған жобаға кепілдік береміз. Бұл құрылғыны жасап шығару үшін 2 жыл уақыт кетті. Бұл Қарағандының ғалымдары әзірлеген жалғыз жоба емес. Кеңес отырысында ғылыми зерттемелерден бөлек инновацияларды енгізуге арналған коммерциялық жобаларды талқыланды. Бірінші кездесудің қорытындысы бойынша облыс әкімі барлық ұсыныстарды жинау мен жүйелеуді тапсырды. Сондай-ақ 3 айдың ішінде бірлескен жұмыстың алғашқы нәтижелері болуы керектігін айтты. Конкретно вот сегодня то, что говорили. Бүгінгі айтылған көп ұсыныстарды, инновациялық жобаларды барлығын жинап, бұл істі қолға алыңыздар. Басшыларға емес, осы жұмыспен айналысып келе жатқан Бақтияр Әбдірахманұлы, Кемал Арашатович, Вадим Борисович қызметкерлерді жұмылдырып, ғалымдармен бірге нақты жұмыс атқарыңыздар. Барлық жобалар Нұрәлем павильонында жасыл энергетика саласында ұсынылған болатын. Оның үшеуі аймағымызда жүзеге асырылып та үлгерген. Дубовка кентінде электр және жылу қуаты орнатылды. Сондай-ақ ынтымақ су қоймасында мини-ГЭС іске қосылды. Үшінші жоба өндірістік қалдықтарды жоғары технология арқылы тазартып отырады. Бұдан бөлек тағы 2 жоба жүзеге асырылды. Олар Саран қаласындағы күн электр станциясы және экологиялық тазара гидродинамикалық сұйық орта жылытқыштары. Жақын арада облысымыздың өндірістік және коммуналдық кәсіпорындарында жобаларды енгізу бойынша жол картасы бекітіледі деп жоспарлануда. Айдана Несіпбай, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында сыбайлас жемқорлықпен ғана емес, непотизммен де күресуде. Мемлекеттік қызметтегі мансапқа туыстар мен таныстардың көмегінсіз қол жеткізуге болады. Мұндай мәлімдеме мемлекеттік қызметшілер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің отырысында жасалды. Кездесуге кәсіби колледждердің басшылары қатысты. Көпшіліктің ойынша жас шенеуніктердің көпшілігі мемлекеттік қызметке тек қана тамыр таныстың арқасында келген жастар. Қарапайым азаматтардың пікірі бойынша мемлекеттік қызметке кәсібилік пен қабілеттілік жеткіліксіз. Ал мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мәлімдеуінше бұл қате пікір. 40 мыңға жуық оқушылардың арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру, олардың арасында осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы ағартушылық жұмыстарын жүргізу және оларға сапалы мемлекет көрсетілетін қызметті беру өте маңызды деген мақсатпенен осы оқу орындарының басшыларымен кездесу ұйымдастырдық.
олардың барлығын біріншіден бүгін осы білімнің сапасына мән беру, екіншіден осы жастардың арасындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы иммунитетті қалыптастыру бойынша тәрбие беру. Аталмыш кездесуге оқу орындарының басшылары да қатысты, және бұл кездесуі емес. Колледждер мен университеттердегі сыбайлас жемқорлықты жою маңызды қадам. Себебі көп жағдайда дәл осы жерлерде студенттер пара мен ақшалай сыйлықтармен танысады. Бұған нақты мысал да бар. Колледждердің бірінде оқитын студент әлеуметтік желіде бітіруші түлектердің дипломын алу үшін шамамен 15 мың теңге қажет екенін жариялаған. Студент пояснил сотрудникам нашего департамента, что студент біздің департамент қызметкерлеріне дипломды ақшасыз бермейтіндерін айтқан, өз бетімен алуға да тырысқан екен, бірақ бермепті. Содан кейін Инстаграм желісіне жазуға тура келіпті. Тек біз араласқаннан кейін ғана барып, өз дипломын алды. Алайда айыпталушы жазасыз қалды. Себебі студент пара сұраған кезді бейнебақылауға түсіруден бас тартты. Енді мұндай жағдайлар қайталанбайды деген ойдамын. Биылғы жылдың мамыр айында барлық колледждердің басшылары бірге болашақта пара жоқ республикалық акция шеңберінде ұйымдастырылған хартияға қол қойған. Дегенмен соңғы талдау аясында өзгерістердің баяу екенін көрсетеді. Сондай-ақ мұғалімдерді тек сыбайлас жемқорлықпен ғана емес, тамыр таныс арқылы қызметке тұрумен де байсалды түрде күресуге шақырды. Департамент әр колледжге ақпараттық стендтер орналастыруды жоспарлап отыр. Ол жерде арнайы білім беру мекемесінің сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметіне жауапты бөлім қызметкері туралы жарияланатын болады. Құзыретті орган ретінде бақылауға алатындарын да атап өтті. Айжырқын Сейсен, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Литваника этномәдени бірлестігі Литва ауласын ашты. Жаңа ғимаратқа келушілер көркем галереяны тамашалай алады, сондай ұлттық тағамнан дәм татады. Ал ең бастысы Литваның мәдениетімен терең таныса алады. Достық үйіндегі ұлттық мәдени орталығымен қатар қарағандылық литвалықтарда өздерінің жеке үйлері де бар. Аталмыш Литва ауласы облысымызда орналасқан жалғыз экологиялық таза материалдан салынған нысан. Литва ауласы халықтық дәстүрлерді сақтай отырып, этникалық стильде бой көтерген. Ұйымдастырушылар Литва ауласын ашқан кезде коммерциялық мақсатта көздеу ғана емес, сонымен қатар балалар үйінің тәрбиеленушілері және оқушылар мен студенттер үшін әртүрлі іс-шаралар ұйымдастырылатынын атап өтті. Кәсіпкерлік бізге Қазақстан халқы ассамблеясының шеңберінде рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Және бұл басқа кәсіпкерлерге дамуға сеп, яғни бәріне ақша жетпейді. Мұның барлығы литвалық меценат Витаутас Варисимавичустың идеясы, және кәсіпкер өз ақшасына салған. Оның айтуынша, барлық үйлер таза ағаштан жасалған. Олар электрмен қамтамасыз етіледі, ол желдің көмегімен күн арқылы қуат алады екен. Бұның барлығы Еуропа елдерімен бізде қолданылады. Мысалы, сіз саздан жасалған еденде тұрасыз. Мына қабырғаларда балшықтан жасалынған. Ал анау екінші үйде ескі технологиямен салынуда. Ағаштың ортасының бәрі лай. Мұның бәрі ұмыт бола бастаған. Біз оны қайтарамыз. Және тағы бір айтарым, ғимараттың құны заманауи құрылысқа қарағанда арзанырақ. Сондай-ақ кәсіпкер тек ғимаратпен ғана тоқтап қалмауға бел буған, болашақта бұл аумақ отбасылық демалу орнына айналатынын айтты. Бұдан басқа қонақ үй және балалар ойын алаңы бой көтермек. Айжырқын Сейсен, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде адам дүниеден қайтқанда мұсылманша жерлеу рәсімдері әр жерде әрқалай орындалады. Сондай-ақ ол адамның соңғы сапарына шығарып саларда да ысырапшылдыққа жол беріледі. Сондықтан мұсылмандар діни басқармасы жаназа және жерлеу рәсімдері деген атпен кітап шығарды. Облыстық Әнет Баба мешітінде аймақ имамдарына семинар өткізіліп, осы кітапта жазылған ережелер түсіндірілді. Имамдардың айтуынша, адам дүниеден қайтқанда алыс жақыннан жақындар жиналып, қонағасы беріледі. Бүгінде сол қонағасының өзінде аста төк, дастархан жайылады. Қаза шыққан қаралы үйдің адамдары қонақ күтумен жүреді. Шариғат бойынша ол адамды жерлегенде де жергілікті жердің және топырақтың ерекшеліктеріне мән берген дұрыс. Алайда мәйітті жерлеу әр өңірде әртүрлі орындалуда. Мешіт қызметкерлері жерлеу рәсімдерін халыққа түсіндіргенімен, көпшілік ол айтылғандарды кейде ескере бермейді екен. Қабірді дұрыс қазбайды. Қоржай адам сиятындай қалып қазады дағы, Аллаһу акбар деп бетін жаба салу ол дұрыс емес. Біз 40 қадам кеткеннен кейін екі періште келіп жауап алатындығы бар. Сондықтан ол түрегеліп жүресінен отырғанда төбесі тимейтіндей болу керек. Егер төбесі тисе ол үлкен қиындыққа душар болады. Сондықтан ақырғы сапарға шығарып салғанда осы әңгімені қатты ойланғандарыңыз дұрыс.
Бүгінде өлген адамға бейіт тұрғызуда бәсекеге айналып кеткен, ел арасында бақиға аттанған туысқандарына миллиондаған қаржыға мазар тұрғызғандар да кездесуде. Одан да ол қаржыға сол адамның атынан қайырымдылық көмек жасаса үлкен сауап болмақ. Болашақта ел ішіндегі бейіттердің қарапайым үлгісін жасауда жоспарлануда. Сонымен қатар мәйітті алыстағы туыстарын тосып бірнеше күн сақтап қоюға да болмайды. Мейлінше дүниеден қайтқан адамды ертерек жөнелткен дұрыс дейді мешіт имамдары. Табиғат жаңағы құбылыстарына байланысты, мысалы қыс қатал деген сияқты, немесе жердің қазуы, мысалы ол араб әмелкенде 10 минут 15 минут қазып шығатындай жұп-жұмсақ құм емес деген сияқты, және де ол жерде көбінесе сағына дейді, қазылып қойған жерге апарып астына апарып қоя береді ғой. Ал енді бізде сол қазу мәселесі бар, сондықтан егер де кештірілсе, тек қана осы себептермен кештіру керек. Қазіргі таңда жаназа және жерлеу рәсімдері кітабының 11 мың данасы жарық көрген. Біздің өңірге жеткен 140 данасы жергілікті мешіттерге таратылады. Бұл кітапта адамды соңғы сапарына шығарып салу рәсімдері жайында жазылған. Өңірдегі имамдар тиісті шараларды осы кітапта көрсетілген ережелер бойынша орындау қажет. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шет ауданы Ағадыр кентінде Әлімхан Ермеков атындағы Тірек мектебінің 80 жылдық мерейтой аталып өтілді. Білім ордасында Алаш көсемінің құрметіне мұражай ашылды. Сонымен қатар білім ошағы жайында кітапта жарыққа шықты. Мектеп ұжымы 80 жылдық мерейтойын арнайы шақырылған қонақтармен бірге атап өтті. Ағадыр кентінде Әлімхан Әбиұлы атындағы мектеп осыдан 80 жыл бұрын 1937 жылы ашылған. Білім ордасының мерейтойы ұстаздар мерекесі қарсаңында аталып өтті. Шара аясында мектеп түлектері, келген қонақтар білім ошағының бөлмелер музейін аралап шағын экскурсия жасады. Ұстаздардың айтуынша бұл мектепте білім алған елімізге белгілі жазушы Сопы Сыматаев, Ағадыр кентінің бұрынғы әкімі, автоколик жолдарының кәсіби маманы Айбол Бидайбеков, облыстық ішкі істер департамент басшысы Мергенбай Жаппаров та сияқты азаматтар әр салада қызмет атқарды. Әлімхан Әбиұлы Ермек атындағы мектептің 80 жылдық мерейтойы болып отыр. Сол 80 жылдың арасында үш мына түлектер жиналып мектептің музейін ашып салтанатты түрде мына мұғалімдердің бүгін салтанатты мейрамының уағында үлкен шара болып жатыр. Жалпы білім беретін орта мектепте бүгінде 57 мұғалім, 400-дей оқушы білім алады. Ұстаздардың ең басты жетістігі білімді шәкірттерді тәрбиелеп, олардың еліміздің дамуына үлес қосып келе жатқанына қуанады. Сондай-ақ мектеп ұжымы Ағадыр кентінің дамуына, жастардың заманауи білім алуына да үлкен үлес қосуда. Осы мектепте 40 жылдай жұмыс істеппін. Математикадан сабақ бердім. Енді өзім ойлаймын, сол мектепте мына 80 жылдық болып жатқан бұл жалғыз мектеп үшін емес, бүкіл мына Ағадырымыз үшін, бүкіл халық үшін бұл. Бұл мектепте оқымаған бала жоқ, оқымаған бәрі әр жерде қызмет саласында өтіп жатыр. Сондықтан осы мектепке өзім қара шаңырақ деп бас игім келеді. Мерекелік кеш салтанатты залда жалғасты. Мерейтой иелерін құттықтап, облыс әкімдігі құттықтау хатын жолдаса, Шет ауданының әкімдігі 1 миллион 700 мың теңгенің сертификатын табыстады. Мектептің тарихы этнограф жазушы Төрехан Айбастың кітабында көрініс тапқан. Сонымен қатар мектеп ауласында спорттық шаралар да ұйымдастырылды. Онда оқушылар эстафеталық жеңіл атлетикадан жарысты. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда көркем гимнастикадан ашық чемпионат жалауын көтерді. Байқауға 5 және 17 жас аралығында қыздар қатысуда. Сайыс Шымкент қаласында өтетін Қазақстан Республикасының біріншілігіне іріктеу болып саналады. Байқау қорытындысы бойынша жеңімпаздар мақтау қағаздарымен және бағалы сыйлықтармен марапатталады. Бүгін жастар спорт кешенінің алаңында көркем гимнастикадан Қарағандының ашық чемпионаты өтуде. Байқауға оңтүстік Қазақстан облысынан, солтүстік Қазақстан облысынан, Алматы, Астана және Қарағанды қаласының жас гимнастшылары қатысуда. Барлық қатысушылар тыңғылықты дайындықпен келген. Олар доппен де, елтамен де шебер өнер көрсетті. Республикамыздың барлық өңірінен келген 130-дан астам жас гимнастшылар екі күн бойы өздерінің үздік және республикалық жарыстарға қатысуға дайын екендігін дәлелдейтін болады. Шара барысында әр аймақтан келген үміткерлер шеруі болды. Чемпионаттың салтанатты ашылу рәсіміне Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушылары мен көркем гимнастиканың шеберлері қатысты. Сайыс шымылдығы Қазақстан Республикасының әнұранымен ашылды.
Қазіргі таңда көркем гимнастикамен шұғылданатындардың саны артуда. Себебі бұл жаттығу түрі дене сұлулығын қалыптастырып, эстетикалық тәрбие береді. Сайысқа қатысушы 11 жастағы Дарья Батырованың көркем гимнастикамен айналысқанына 6 жыл болыпты. Үміткер осыған дейін бірнеше жетістіктерге жеткен, барлық чемпионаттардан жүлделі орындарды иеленіп жүрген Дарья бүгінгі сайыстан да бос қайтпайтынына сенімді. Маған көркем гимнастикамен айналысқан ұнайды. Алғаш рет мені анам 5 жасымда гимнастшыларды даярлайтын мектепке алып келді. Сол күннен бері гимнастикаға деген қызығушылығым артып келеді. Болашақта елімізді әлемге танытатын гимнастшылардың бірі болғым келеді. Және де арманыма жету үшін тынбай еңбек ететін боламын. 60 жылдық тарихы бар гимнастикадан мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде 577 спортшы тәрбиеленуде. Олардың жас аралықтары 5 жастан 23 жасқа дейін. Аталмыш мекеменің басшысы Мадияр Көпжасаров байқаудың жоғары деңгейде өтіп жатқанын айтты. Екі күн бойы қатысушылар шеберліктерін танытып, өнерлерін паш ететін болады. Байрақты бәсекенің қорытынсы бойынша жеңімпаздар медальмен, бағалы сыйлықтармен және дипломдармен марапатталады. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақ тағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман, сау болыңыз.